Облыс әкімі аймағымыздағы ауыздықсыз кеткен азық-түлік бағасын сынғалды. Қарағандылық зейнеткерлердің арыз шағымдары құлағына жетіп жатқандығын айтқан Ерлан Қошанов қымбатшылықтың алдын алуын тапсырды. Жаңа әкім төрағалық еткен алғашқы аппараттық жиында бірқатар басқарма басшыларының есебі тыңдалып, тапсырмалар жүктелді. Аппараттық жиында алғашқы болып облысымыздың экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская баяндама жасады. Айтуынша, жыл басынан инвестиция көлемі 2,2%-ға, яғни 23 миллиард теңгеге дейін артқан. Жұмыссыздық былтырғы жылдың көрсеткішімен бірдей. Ал ішкі жалпы өнім бойынша облысымыз республика көлемінде 2-ші орынға тұрақтап, нақты көлем индексімен 8-ші сатыға орналасқан. Ағымдағы жылдың соңғы 2 айында өнеркәсіп саласы 4,6%-ға, инвестиция көлемі 2,2%-ға, сауда саттық 3,9%-ға, көлік саны 1,6%-ға артты. Ал кен өндіру саласы 15,5%-ға, өңдеу 0,2%-ға, электрмен жабдықтау 2,3%-ға өсті. Ауыз сумен қамтамасыз ету көрсеткіші де көтерілді. Ағымдағы жылдың алғашқы шайында аймағымыздың жеткен жетістіктерін тізбектей келе экономика және қаржы басқармасының басшысы кенже қалып жатқан салаларды да атап айтты. Мәселен, облыста ішкі өнім көлемімен қатар шығын көрсеткіште жоғарылаған. Ал әлеуметтік салада былтырғы жылмен салыстырғанда халықтың орташа айлық көрсеткіші біршама өскен. Бала өлімі 41%-ға төмендегенмен бала туу көрсеткіші де 5%-ға кеміген. Және де өткен жылдың алғашқы үш айымен салыстырғанда облысымызда ана өлімі 2 есеге өсіп отыр. Тағы бір айта кететін жайт, бүгінгі күні қаламыздағы 70-ге жуық денсаулық сақтау мекемесі жөнде жұмыстары қажет болып отыр. Сонымен қатар емханаларымызда педиатр мамандары да аздық етеді. Ол денсаулықтарына байланысты тіркеуде тұрған науқастардың дәрі-дәрмектерінің жетіспеушілігі де бар. Басқарма басшыларының баяндамасын тыңдаған облыс әкімі аймақтағы азық-түлік бағасының қымбаттауын сынға алды. Бағаны тұрақтандыру қажеттілігін түсіндірген Ерлан Қошанов жағдайды бақылауға алуды қатаң ескертті. Сондай-ақ қала ішіндегі жолдардың адам шошырлық екендігін айтқан әкім құқық қорғау органдарына жөндеу жұмыстарына бөлінген қаражатты мақсатты жұмсалуын қадағалауды тапсырды. Облыс көлемінде салынып жатқан әлеуметтік нысандардың белгіленген мерзіміне сай қолданысқа берілуін де қадағалауды ескертті аймақ басшысы. Қай жерде қандай мәселе бар, бөлінген ақшаны қалай дұрыс жұмсау керек, әсіресе осыған басты назар аударыңыздар. Сондықтан да осынау жұмыстарды сіздер әріптестеріңізбен бірге дұрыс атқара білу керек. Биыл жолдарды жөндеу бойынша қомақты қаржы бөлінбек. Сіздердің басты мақсаттарыңыз сол ақшаның мақсатты жұмсалуын қадағалау және де жөндеу жұмыстарын белгіленген уақыттан сапалы бітірулеріңіз керек. Басқарма басшыларына нақты тапсырма жүктегеннен кейін аймақ басшысы алдағы жұмыс жоспарымен де бөлісті. Ерлан Қошанов ендігі кезекте облысымызға қарасты қалалар мен аудандарға барып, жергілікті халықтың жағдайымен танысуды жоспарлап отырғандығын тілге тиек етті. Анар Аманбаева, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.